Ал Атырау облысында күніне 70 тонна ұн өндіретін диірмен бола тұра, Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы өнімді Батыс Қазақстан облысынан қымбат бағаға сатып алған. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жүргізген мониторинг барысында белгілі болды. Яғни мекеменің жүйесі жұмыс істеуі салдарынан мемлекет 10 миллион теңгеден астам шығынға ұшырады. Оның үстіне 324 тонна ұн әлі күнге дейін толық жеткізілмеген. Бағасы 46 миллион 360 мың теңге. Көрші облыстан алатындай Атыраудағы ұн бағасы аса жоғарыда емес, тіпті 10-15 теңгеге арзан. Көтерме бағасы келісіне 129 теңге болса, бөлшек саудада 132 теңге. Департамент өкілдерінің айтуынша, аталған сыбайлас жемқорлық фактісіне қатысты тиісті органдарға ұсыныстар беріледі. Өзге облыстан алып келген дүние болғандықтан, ол біздің Атырау қаласында, Атырау облысында бұл ұнның бағасы айтарлықтай біздің өзіміздің өнім шығарушыдан айтарлықтай жоғары болады. Бұл әрине өздеріңіз білетіндей тағы да ең соңғы мына сатып алатын қарапайым халықтың қалтасына тиеді.